Бәріңе сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Бейбарыс. Достар, бүгінгі видеода біз мен туралы 10 факт. Ендеше кеттік. Достар, мен туралы бірінші факт: мен Алматы қаласында туылғам және Алматы қаласында тұрамын. Достар, мен туралы екінші факт: мен 2003 жылғымын және 31 қазанда дүниеге келгем. Мен туралы үшінші факт: достар, мен Реал Мадридтің жанкүйерімін. Және, достар, мен туралы төртінші факт: мен футбол ойнағанды өте жақсы көремін. Мен туралы бесінші факт: достар, мен кітап оқығанды онша ұнатпаймын. Достар, мен туралы алтыншы факт: мен көп күткенді онша ұнатпаймын. Мен туралы жетінші факт: достар, мен ВК-дан қарағанда Ютубта көп отырамын. Мен туралы сегізінші факт: достар, мен видео монтаждағанды өте жақсы көремін. Достар, мен туралы тоғызыншы факт: достар, мен биіктіктен онша қорықпаймын. Достар, мен туралы 10-шы факт: мен фотошоп жасағанды өте жақсы көремін. Достар, бүгінгі видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазып, менің арнама тіркеліп отырыңыздар. Аман сау болыңыздар, достар!